6 маусымында Тараз қаласының 6 шағын ауданында үлкен атыс болғаны белгілі. Часкіні торуылдау кезінде полиция сержанты Бекжан Тіленшиев қарудың дыбысын естіп, көп қабатты үйге кіріп кеткен қарулы қылмыскердің ізіне түсіп, мән-жайды анықтағысы келген. Оқиға орнына таяу жүрген полицияның учаскілік сержанты Данияр Зауырбек жетіп, белгісіз біреудің әріптесіне бірнеше рет оқ атқанын көреді. Қылмыскерден қорғана жүріп, бір-біріне қару жаудыру кезінде Даниярдың өзі мен Бекжанның өмірін сақтап қалып, бұзақыға қарсы оқ атты. Бізде неше түрлі жағдайлар болады, жанұялық жанжалдарға барамыз, шақырту неше түрлі төбелестерге барамыз. Ол айта берсек көп, ол әр полиция қызметкерінің, әр азаматтың ол міндеті. Ол біз полиция қызметі болғаннан біз азаматтарды қорғауымыз керек, бұл біздің тікелей міндетіміз болып атқарылады. Полиция инспекторы Данияр Зауырбек пен жол патрульдік полиция қызметкері Бекжан Тіленшиевтің ширақ батыл қимылының арқасында қылмыскер ұсталып, залалсыздандырылды. Данияр өзінің біліктілігін, білімділігін көрсетіп, Стечкині автомат пистолетімен оғын жаудырған қауіпті бұзақының көзін екі оқпен жойған. Өмір мен өлімнің арасында жүрген батырдың еңбегін әркез бағалап келеді. Соның бірі елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың ерлігі үшін медалімен марапатталған. Сондай Қазақстан Республикасының ішкі істер министрі полиция генерал-полковнигі Қалмұханбет Қасымов пен Жамбыл облысы ішкі істер департамент жергілікті полиция қызметінің бастығы Бақытжан Бейсеев өздерінің алғыс хаттарын табыстаған. Павлодар облысының әкімі Болат Бахауов та қазіргі заман қаһарманы жазуындағы алтын сағатын таққан. Жеткен жетістіктерін ерлігі емес, міндеті деп есептейтін азамат өз қызметінде абыройлы істер атқарып, өз үлесін қосып Өзімнің қарамағымда екі учаскілік полиция инспектор қызмет атқарады менімен бірге. Оның бірі полиция капитаны Зауырбек Данияр Москвебекұлы 2013 жылдан бастап қызмет атқарады. Өзіне берген жұмысына дер кезінде орындайды, тиянақты, полиция қызметкерлерінің арасында беделді. Бала кезден спортқа жақын болып, түрлі жарыстарға қатысып, өз бағын сынаған. Мектеп кезінен бастап, Қазақстан бойынша кикбоксингтен жақсы көрсеткіштер көрсете білген. ТМД бойынша 5 мемлекеттен тайсалма 2001 жекпе-жегінен күміс жүлдесін иегері. Десе де өмір жолдық таңдауында спорт қууды емес, ел қорғау басты міндет екенін түсініп, осы жолды қалаған. Әкесінің 25 жылдық еңбегін үлгі тұтып, алдыға мақсат қою арқылы бүгінде учаскілік полиция инспектор қызметін атқарып келеді. Ал әкесі баласының жеткен жетістіктерін тек мақтанышпен айталады. Данияр кішкентай кезінен, балашағы кезінен өзі сондай жуас, сондай салмақты, сондай жақсы бала болып өсті. Кішкентай кезінде 3 жасында иығына полковник погонын тағып алып, мен полковник Даниярмын дейтін. Сонда айтатымыз, Алла осы қабыл болсын, осыған жетсін дейтіміз. Сөйтіп жүріп міне органға кірді. Қазақ дейтін қайсар халықтың қаһармандары аз болмаған. Бүгінгі күннің батырларының бірі Данияр Зауырбек бастысы отбасы мен халқының тыныштығын тілейді. Жанұялы болған азамат кішкентай іңкәрдің тәтті қылығына тоймай демалысын тек қызына арнайды. Ал періштеміз әкесінің ерлігін әрдай мақтанышпен айтып, елге дәріптейтіні сөзсіз. Намысты ұлдарымыздың көп болуы болашағымыздың жарқын болуының кепілі. Қайтпас мінезімен көзге түсіп, ұрпаққа өнеге бола білген Данияр Зауырбектің ерлігі мен өрлігіне тағзым жасау тек біздің міндетіміз.